Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Мотосалон Елтемде бәйге 250 кубтік мотоциклдердің аласа түрі келіп жатыр. 250 кубтік бәйгеге қысқаша обзор жасап кетейін. Бұл мотоцикл бұрында бізде F1 бәйге 250 кубтік, R2 бәйге 250 кубтік мотоциклдер сатылған, солардың аласа түрі. Бұл жерде моторына келетін болсақ, мотор баллон-установочный вал, штанговый мотор, таза оригинал 250 бәйгенің моторы. Поршының размері 172 FMM. Бәйге 250-лік F15 деген мотоцикл. Септері коржикпен защитасы бар. Алдыңғы артқы тегершіктері размері бірдей, 325 18. 318 иждің покрышкасы барады жалпы бұл мотоциклге. Багы 14 литр. Простой пар, сап-сары болып жанады. Аласа 250 кубтік мотоциклдер керек болса, мотосалон Елтемге келсеңіздер болады. Бәйге 250 кубтік F15 деген мотоцикл. Таза оригиналы мотор. Бәйгенің 250 кубтік.